Қайырлы кеш, қадірменді көрмен, Жетісу арнасы телеэфирінде Алматы облысының қорытынды жаңалықтары. Студияда мен Шалқар Нұрмұхамбет, сурдодрамада Айгүл Жұмашқызы. Жаңа адамдар, жаңа көзқарас, жаңа леп, сенім зор. Алматы облыстық мәслихат депутаттарының құрамы 58%-ға жаңарды. Өңірлік мәслихаттың бірінші сессиясында жаңа делегаттарға төсбелгілер табысталып, мәслихат төрағасы мен тұрақты комиссия төрағалары тағайындалды. Халық сенімі мен мүддесін қорғау енді кімдерге жүктелді? Тілшіміз Ақбота Орал қыздар қатысын. Нәтижесінде партиялық тізімдер мен бір мандаттық округтар бойынша Алматы облысының мәслихатына 38 депутат іріктелді. Олардың 29-ы коммерциялық құрылымнан болса, 9-ы мемлекеттік кәсіпорындар мен мекемелер қызметкерлері. Қатарында Алматы облысы әкімінің бұрынғы бірінші орынбасары да бар. Жергілікті халықтың проблемасын елден ерек білетін Ләззат Тұрлашев жаңа қызметте тұрғындардың әл-ауқатын жақсартуға тырысамын дейді. Сайлаудың кезінде көп мәселелерді көтеріп айтылды. Соның ішінде осы елдің ең басты әл-ауқатын дұрыстау мәселесі бойынша жан-жақты бағдарламада қамтылған. Оның ішінде саланың бәрі бар, су мәселесі болсын, басқа мәселесі болсын, әйтеуір өзекті дүниелердің бәрі бар. Бар оғынды да оның ішінде ауылдарда, аудандарда бәрі талданған. Ойлаймыз оған енді мүмкіншілігіне қарай қаражат бөлімі мәселесін, соның дұрыс мезгілінде орындалып бітеу мәселесі. Соның бәрін болашақта қадағалаға алып, осы жергілікті билікпен қоян-қолтық жұмыс істейміз деп ойлаймыз. Жиын барысында өңір депутаттары бір ауыздан қолдау білдіріп, облыстық мәслихат төрағасы лауазымына Талғат Байеділовті лайық деп таныды. Сондай-ақ халық қалаулыларының дауыс беруі арқылы 6 тұрақты комиссия құрылып, оның төрағалары мен мүшелері тағайындалды. Сессия соңында сөз алған өңір басшысы жаңа құрамды құттықтап, депутаттарға бірқатар міндеттемелер жүктеді. Баршаңызды 8-ші шақырымдағы Алматы облыстық мәслихатының бірінші сессиясының өткізілуімен және мәслихат хатшысының комиссиялардың төрағаларының сайлауымен шын жүректен құттықтаймын. Енді алдағы 5 жылда өздеріңізбен бірлесіп осы жұмыстарды атқарып алға қойған мақсаттарға жету үшін аянбай еңбек етуіміз қажет. Мемлекет басшысының бастамасымен жүргізіліп жатқан реформалары күшті президент ықпалы парламент есеп беретін үкімет негізделген қағидаларына сәйкес қазіргі таңда депутаттар халыққа жақын болуы, яғни халық пен биліктің арасындағы көпір ретінде жұмыс атқаруы қажет. Сенім мандатына ие болған депутаттар ел үмітін ақтап, отанымызға адал қызмет етіп, облысымыздың дамуына өз үлестерін қосады деп тәміл сенемін. Айта кетейік, сайлау нәтижесінде бір мандаттық округтер бойынша мәжіліске Алматы облысынан 2, өңірдегі барлық деңгейдегі мәслихаттарға 228 депутат сайланды. Ақбота Оралғыз, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Мемлекет басшысы үкіметке депутаттармен бірлесіп орта бизнесті дамытудың тың тәсілдерін өзілеуді тапсырды. Өткені орта бизнес ел экономикасын дамыту үсінде басты рөл атқарады. Қасым Жомарт Тоқаев шағын және орта бизнеске қолдау көрсетудің бірыңғай кешенді бағдарламасын әзірлеуді жеткізді. Бүгінде өңірге қарасты Іле ауданында 17-нан астам кәсіпкерлік субъектісі тіркелген. Бірі BTK Group серіктестігі Алматы облысындағы ірі заманауи кірпіш шығаратын зауыт елімізде құрылыс материалдарымен қамтып отыр. Десе де кәсіпорын пандемия кезінде бір шатқаяқтап қалған, коронавирус салдарынан шетелге экспорт тоқтап қалыпты. Кәсіпорынның бүгінгі жай-күйін тілшіміз Амина Құдайберген біліп қайтты. Сюжеттен көрейік. BTK Group компаниясы Іле ауданында орналасқан, құрылыс саласына 1996 жылы келіпті. Алғашында мына ғимараттар орналасқан 7 гектар аумақ тақыр жер болып бос жатқан. Бастапқыда кәсіпкер тек қызыл кірпіш шығарумен айналысқан. Кәсіп бастап 2 жылдан соң құрал жабдықтар сатып алып, өнім түрлерін өндіруді көбейткен. Кейіннен мемлекет қолдауы нәтижесінде цех санын арттырып, қоймалар бой көтерді. Бүгінде нысанның нарықта өз орнын бекіткеніне 25 жыл толып отыр, ал жылдық қуаттылығы 100 мың кубқа жетеді. Осыдан жаңағы 7-8 жыл бұрын даму программасы бойынша біз 7% жаңа көмек алғанбыз жаңағы. Кезінде осы завод салу үшін жаңағы. Мына қазір жаңағы заводта бір орында ғана қалып қалуы мүмкін емес, өйткені заманауи технология бойынша салынған завод тұр ғой. Оны жылда модернизация жасап тұру керек та. Қытай Халық Республикасынан аламыз, сол жақтан жаңағы
запчасть бізде іштеме көп шықпайды. Мотор, септи де жаңағы керекті жаңағы редуктор дейді. Ширек ғасырда нысан заманауи кірпіш жылу бетондарын ғана шығарып қоймай, өндірісті одан ары дамытып келеді. Қазіргі таңда құрылысқа қажетті материалдың 10-ға жуық түрін өндіреді. Қорда 10 мың куб өнім жатыр. Тек өңір тұрғындарын қамтып қана қоймай, Алматы, Шымкент қалалары мен Жамбыл, Жетісу облыстарына тасымалданады. Кәсіп иесінің айтуынша, бұрын-соңды көрші елдерге де жіберілетін. Тек әлемді жайлаған пандемия өндіріс ісіне кері әсерін тигізген. Салдарынан шетелдік тапсырыс берушілерден айырылыпты. Экспорт қайта жанданбаған. Десе де Тоқан Ботабеков еш қынжылмайды. Біріншіден сапаға баса мән беретінін айтады. Ол үшін арнайы лабораториясы бар. Шикізат сонда жіті тексеріледі. Тығыздығын, соның бұның жаңағы салмағын бәрін тексеріледі. Өйткені бұның салмағы жеңіл болған сайын жаңағы жылуды жақсы ұстайды. Өнімдерді дайындап шығару үшін отандық шикізат қолданылады. Гипс, әк, алюминий пудрасы Шымкент қаласы мен Қарағанды, Шығыс Қазақстан, Жамбыл облыстарынан әкелінеді. Ал құрылымы тек Алматы облысында ғана кездесетін құм заманауи кірпіш дайындауда таптырмас материал дейді мамандар. Жалпы дайын кірпіш шығару үшін бірнеше цех іске қосылған. Онда қазірде 80 маман қызу жұмыс үстінде. Олардың 70% жастар екен. Заводтың қазір әлгі қуатынан 20% істеп отырмыз. Өйткені қазір біз біраз өз шығарған өнімдеріміз қазір сатылмай жиналып қалды. Бірақ завод 20%-ға жұмыс істеп отыр. Сондықтан мына жерде біздің шығарып жатқан өніміміздің сапаға көп көңіл бөлеміз. Алдымен шикізаттың сапасы лабораторияда тексеріліп, Германиядан әкелінген дерменде әбден ұнтақталады. Кейіннен 45 градус ыстықта 10 сағат бойы күйдіріліп, арнайы пеште қыздырылады. Шикізаттар біріктірілген соң бір қалыпқа келтіріліп, бөлшектеледі. Соңғы кезеңде 205 градус температурада кептіріледі. Дайын өнімдер қоймаға жіберіліп, ол жерден сатылымға шығарылады. Қосалқы бізде плита перекрытие. Жыбы кольцалар шығалады, қызыл кірпіш бар, сплиттеріне кірпіштер бар. Тағы аздаған бір-екі ұсақ түйек қосылқа өндірістер бар. Көбінесе үлкен стройкалар алады бұны, қаланың ішінде 300 квадраттай плита бар шығар жиылып тұрғандай. Бірақ ендігі сезон маусымы осы апрель айында жылынған кезде бірақ басталады. Мұнда барлық технология автоматтандырылған. Жыл санап кәсіпорын модернизациялаудан өткізіліп, жаңартылып отырады дейді кәсіп иесі. Бұл сапалы тауар шығаруда аса маңызды. Бизнес өкілдерінің көздегені де сол. Табыс көзін арттыру ғана емес, халыққа адал қызмет ету. Амина Құдайберген, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Чехиядағы тұрғындар зейнет жасының 68 жасқа көтерілуіне наразы. Ал Сомали тұрғындарын құрғақшылық қысуда. Кезек Жахан жаңалықтарында. Прагада 2000-ға жуық жұмысшы наразылық шеруіне шықты. Олар үкімет жоспарлаған зейнетақы жүйесін реформалауға қарсы. Айтуларынша 68 жасқа дейін мемлекеттік қызметті атқару дұрыс емес. Сонымен қатар жаңа Еуро 7 стандартына сәйкес, егде жастағы адамдар зейнет жасына шықпай-ақ жұмыстан шеттелеміз бе деп шағымданады. Ал кейбір кәсіпорындарда 3000-ға жуық жұмысшы жаңа реформаға байланысты жұмыстан қысқарылуы мүмкін. Сомалиде ел тарихындағы ең ұзақ құрғақшылық басталды. Биыл ол жыл сайын ел мұсылмандары атап өтетін қасиетті Рамазан айымен тұспа-тұс келді. Азық түлік бағасы инфляция мен егіннің төмендеуіне байланысты күрт өсті. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылы Сомалиде 43 мыңға жуық адам құрғақшылықтан қайтыс болды. Адамдар сонымен қатар жергілікті тұрғындардың тіршілігінің негізі болған миллионға жуық малды жоғалтты. Ұлыбританияда 200 баррель мұнай жағалауға төгілді. Ресми ақпаратқа сәйкес, мұнай өнімдерінің ағуы жергілікті компания құбырының зақымдануы нәтижесінде болды. Құбырлардың неден зақымданғаны әлі белгісіз. Жергілікті билік тергеу амалдарын жүргізуде. Айлақта көптеген жануарлар мен құстар мекендейді. Сарапшылар құбыр апаты табиғатқа зиян келтіретінін айтады. Топтаманы ғаламтор ақпараттары негізінде дайындаған Камила Тынштай, Жетісу телеарнасы.
Жуырда уылдырық шашу маусымы басталады. Осы орайда Қапшағай су қоймасында облыстық Балқаш-Алакөл бассейндегі инспекция қызметкерлері тексеру жұмыстарын күшейтіп жатыр. Олар жыл басынан бері 5 тоннаға жуық заңсыз ауланған балықты тәркілеп алыпты. Қапшағай су қоймасында 23 учаске бар, оның екеуінде балық аулауға тыйым салынған. Қалғанында келісімшартқа отырған фирмалар ғана аулай алады. Ал әуесқой балықшыларға тағайындалған лимитке сәйкес тек 5 келіге дейін балық өндіруге рұқсат берілген. Айта кетейік, Қапшағай су қоймасында балықтың 12 түрі бар, екеуі қызыл кітапқа енгізілген. Соған қарамастан жойылу қаупі төніп тұрған жануарларды аулау тоқтамақ емес, деді Ринат Құмашев. Жыл басынан осы Алматы облысы аумағында рейдтік шаралар жүргізу барысында 85 балық аулау ережесін бұзу фактісі анықталған. Аталған фактілер бойынша 82 адам әкімшілік жазаға тартылған. Сонымен қатар балық аулау ережелерін өрескел бұзған үшін 3 адамға қатысты қылмыстық іс қозғалған. Қазіргі таңда балық ресурстарына залал келтірген үшін заң бұзушыларға 2 миллион 400 сомасына жуық талап арыз берілген. Инспекторлар мен қорықшылардың айтуынша, учаскелердің резервтік қорында балық өндіруге тыйым салынғанына қарамастан тексеру барысында үнемі аулау торлары мен ілмектер табылады. Ну, здесь примерно около 200-300 метров. Мұнда шамамен 200-300 метрлік аулау торлары орнатылған. Біреу қойғанда тастап кеткен, себебі орнатылғанына біраз уақыт болғаны көрініп тұр. Тордың ескі екенінде аңғаруға болады. Торға күлдің күл қоқысы жиналып қалыпты. Тірі балықтарды суға жіберіп, қалғанын тәркіледік. 25 наурыздан бастап Іле өзенінде, яғни Қытай шекарасынан Шарын шатқалына дейінгі аумақта балық аулауға тыйым салынады. Бұл шара су температурасы 8-10 градусқа жеткеннен кейін Қапшағай су қоймасында да жүзеге асады. Десе де жануарлар дүниесін қорғау, өсімін молайту және пайдалану туралы заңға өзгерістер енгізілгендіктен облыстық инспекция уылдырық шашу мерзімін ұзартуы немесе кейінге қалдыруы мүмкін. Айта кетейік, қазір су қоймасындағы судың температурасы небәрі 2 градусты көрсетіп тұр. Ақбота Оралғыз, Айсұл Жандосова, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы. Табиғатты аялау адамзаттың парызы осындай тақырыппен Талғар ауданында көктемгі парктер шеруі басталды. Жыл сайын табиғатты қорғау мақсатында ұйымдастырылатын акцияға Алатау ұлттық табиғи паркінің 4 бөлімшесіндегі мамандар мен мектеп оқушылары қатысты. Іле Алатау табиғи ұлттық паркі Талғар филиалы Көкбаста орманшылығында, яғни Ақбұлақ шатқалында дәстүрлі парктер шеруі акциясы басталды. Игі шараға Ақсай мен Медеу, Талғар мен Түрген бөлімшелеріндегі парк қызметкерлері мен мектеп орманшылығы ұйымдарының ерікті мүшелері қатысты. Олар жаз бойы Алатау баурайындағы парктерді аралап, табиғатты аялауға және қорғауға бағытталған әртүрлі іс-шаралар өткізеді. Табиғат қорғау акциясында біздің негізгі атқаратын міндетіміз келешек ұрпаққа табиғатты аялауға, сақтауға, мәпелей білуге шақыру. Бұл табиғат қорғау акциясының аясында бізде енді 20-дан аса табиғат қорғау іс-шаралары өтеді. Оның ішінде экологиялық десанттар, енді экодесанттарға бұлақ көрсен көзін аш деген тақырыпта бар, бұлақтардың көзін ашу, одан кейін ұлттық парк аумағын қоқыстардан тазалау, ағаш отырғызу акциясы, биыл яғни Қазақстан Республикасын жаңағы көк құс жылы деп атады, осы көк құсқа арналған да жеке бір мерекелік шарамыз атап өтіледі. Қоршаған ортаның жас жанашырлары табиғатты аялап, таза ұстау, күту, ағаш егіп, орман отырғызу және жануарлар әлемін қорғауды насихаттайтын әр түрлі плакаттар әзірлепті. Кейбірі арнайы құстар үшін өз қолдарынан шағын ұяшықтарды жасап әкелген. Олар ашылу салтанатында әйгілі ақындар жазған табиғат лирикаларын шабыттана оқып, көпшілікті табиғат анаға қамқор болуға шақырды. Тауға бар көкке ұшып кетсем бекем, ұстап алып қыранның қанатынан. Біз өзіміз Тау-Түрген орталау негізгі орта мектебінде номер дайындалып келдік. Өлен, би және де плакат қорғап келдік. Плакатымызға біз ағаштарды салдық. Табиғатты қорғау біздің шартымыз. Адам мен табиғат егіз ұғым. Табиғатты ластамау керек. Орманды қорғау керек, айналамызды ластамау қажет. Біз Іле Алатау филиалынан келдік, Ақсай филиалынан.
біздің мектеп 188-ші мектеп гимназия, және де біз көптеген экологияға туралы плакаттар жасап келдік, жасап келдік. Біздің мақсатымыз табиғатты аялау. Айда кетсек, жалпы саны 150-ден аса жастар жұмылған бұл парктер шеруі акциясы сәуір айының басынан бастап маусым айының соңына дейін өз жалғасын таппақ. Құрманжан Қасымжанұлы, Ахангелді Ахметханов, Жетісу арнасы. Қайырымдылық жасасаң, қайырын өзің көресің. Алматы облысында алғаш рет автоеріктілер клубы құрылды. Игі бастамаға жастар ресурстық орталығы мен өңірдің белсенді жастары мұрындық болды. Жаңадан іске қосылған ұйым жұмысы қасиетті Рамазан айымен тұспа-тұс келіп отыр. Сондықтан еріктілер өңірдегі мұқтаж жанұяларға ауызашар асын таратты. Барша мұсылман жұртшылығы мың айдан да қайырлы. Қасиетті Рамазан айының бүгін 8-ші күнін өткірмек. Халық ораза айын үлкен дайындықпен қарсы алып, 30 күн бойы мол сауапқа кенелуге асығады. Осы орайда Алматы облысында тұңғыш рет автоволонтерлер клубы ашылды. Құрылтайшысы қаланың белсенді азаматы Қайрат Азарбай, жасы 32-де. Қатарластарында игі бастамаға шақырып, бүгінде 10-нан аса еріктінің басын қосып отыр. Бізде, егер айта өтетін болсам, мен автоволонтерство бұл бізде қайырымдылық іс. Мен өзім халықтан қанша көмек сұрадым, маған халық көмектесіп жатыр. Менде бұл қайырымдылықты жасап, менде қайырғым келеді қолымнан келгенше. Әрдайым жақсылық іспен. Алдымызға қойылған мақсаттар, жоспарларым, жобаларым өте көп. Жаңағы мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған көбісі жоспарларым. Соларды міне қолға алудамыз. Қасиетті айда сауапқа енелгісі келген жандар қайырлы істерін бастап, бірден жұмысқа білек сыбана кірісті. Орталық мешіттен әлеуметтік осал топ мүшелерінің тізімін алып, оларға қамқорлық танытуға асықты. Аясында Қонаевтағы 50 отбасына ауызашар қоржындарын таратып, тұрғындарды уантты. Игі шара жергілікті кәсіпкерлердің қаржылай қолдау аясында жүзеге асып отыр. Жасаватқан игі істеріңіз ораза айында қабыл болсын, ниеттеріңіз қабыл болсын. Рахмет сіздерге көп-көп, үстіп келіп жатқандарыңызға. Оразаларыңыз қабыл болсын тағы. 16 жастан 18 микроның жақтағы Мокноми көрінді оқым, бірінші курс студенті. Ораза ұстап жатқаныма бірінші жыл, осы жыл бастадым. Ниеттен кеп рахмет, көп-көп рахмет. Барша ораза ұстап жатқан жандар, ниеттеріңіз қабыл болсын. Автоеріктілердің жоспары көп, ауқымды жобаларды жүзеге асыруды көздейді. Олардың басым бөлігі мүмкіндігі шектеулі азаматтардың қозғалысына жәрдемдесу болып отыр. Айта кетерлігі, жаңадан құрылған еріктілер клубының ашылуына облыстық жастар ресурстық орталығы мұрындық болды. Негізгі мақсат жастарды игі істермен айналысуға шақыру, қайырымдылық акцияларын көптеп өткізу арқылы әлеуметтік осал топ мүшелеріне қамқорлық таныту. Алматы облысының жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен бүгінде бізде автоволонтерларымыздың клубы ашылуда. Бұл енді біздің бірінші клубым емес, бұдан бөлек бізде жаңағы дебаттық клубтарымыз болған, жас өнерпашылардың клубтары болған. Енді бүгінгі міне кезек автоволонтерларымызға келіп отыр. Жалпы бұл біздің алғашқы қайырымдылық ісіміз емес, біз жыл басынан бастап ұйымдастырып келатырмыз. Оның ішінде айтып өтетініміз жаңағы үлкен кісілерге, қарт кісілерге, жалғыз басты, көп балалы және де әртүрлі жағдайларға ұшыраған азамат пен азаматшыларымызға көмектесіп отырамыз. Барлық жастарды, облысымыздың жастарын осы автоволонтер болуға шақырамын. Амина Құдайберген, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Апат айтып келмейді. Сондықтан кез келген төтенше жағдай алдында сақадай сай болуымыз керек. Әсіресе Түркия мен Сириядағы жойқын зілзала тек сақтанғанның аман қалатын дәлелдеді. Сондықтан бұл тұста тек төтеншіліктер ғана емес, жалпы жұртшылық сақтық шараларын бірлікте қамтамасыз етулер тиіс. Әрі алғашқы жәрдемді де әр азамат көрсете алатын болуы тиіс. Алғыр ауданында жергілікті және ұлттық әлеуетті нығайту жобасы шеңберінде өткен семинарда мамандар осылай деп отыр. Игі шараға Қазақстан Республикасы Қызыл Жартай өкілдері мен америкалық мамандар, сондай-ақ төтенше жағдайлар қызметкерлері мен құқық қорғаушылар қатысты. Олар әсіресе жер сілкінісі орын алған жағдайда шығын көлемін қайткенде азайтуға болады, қандай орын қауіпсіз және алғашқы көмек қалай жасалуы
керек деген сауалдар шеңберінде өз тәжірибелермен бөлісті. Данный тренинг проводится. Бұл семинарда айтып келмейтін апат орнала қалған жағдайда кім не істеу керек? Келеңсіздіктің алдын ала қалай сақтануға болады? Зардап көлемін қалай азайтпақ керек деген сауалдар төңірегінде билікті мамандар бас қосып әңгімелесуде. Әсіресе жер сілкінісі орын алып қалған жағдайда бізде қандай дайындық болу шарт? Бүгінгі бас қосу негізінен осы сауалдарды ортақ талқылауға арналды. Әзірге осы 20-30-да өздеріңізбен қайта жүздесеміз.